Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен өте оңай және бір жасағаннан сәтті шығатын бисквиттің рецептін ұсынамын. Бірінші кезекте осылай жұмыртқаның ағы мен сарысын бөліп аламыз. Содан соң аздап тұз салып миксерлеп бастаймыз. Кішкене араластырып болғаннан соң осылай шекерімізді аз-аздан салып және миксерлейтін боламыз. Егер де сіздерде осындай ручной миксер болатын болса, 15 минут миксерлейміз. Комбайн болатын болса 5 минут 8 минутта дайын болады. Осылай формасын ұстағанша жақсылап миксерлеп аламыз. Міне көріп тұрғандарыңыздай қою болып шықты. Енді үстіне сарысын салып кішкене миксерлейміз. Көп миксерлеудің керегі жоқ. Бір араластырып аламыз. Екеуін бірге араластырып болдық. Енді үстіне ұнымызды аз-аздан салып, лопатаның көмегімен араластырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай жоғарыдан төменге қарай жақсылап араластырып аламыз. Арасында түйіршік болып қалып кетпеу керек. Барлығын осылай араластырып аламыз. Бір келкі масса болғанға дейін осылай жақсылап барлығын араластырып болғаннан соң осылай формамызға саламыз. Диаметрін 20 мен пісірдім. Печканы алдын ала міндетті түрде қыздырып аламыз.
әркімнің печкасы әртүрлі, градусын өздеріңіз жобалап қоясыздар. Мен 150 градуста 40-45 минутта пісіріп алдым. Осымен бисквитіміз пісіп шықты. Суытып, кесіп, кремін жаға берсеңіздер болады. Осымен бисквитіміз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер, өте керемет болып шығады. Ас болсын.